қасымда бірге жүрген жолдасым, бауырым, ағам Азамат Дулатов деген кәсіби камерамен айналысатын кәсіби оператор бәрімізге. Селфи камераны қолдануға мүмкіндік болды ма, Димаш? Маған бұл функциясы өте ұнады, байқасаңыз. Ақ қара фон. Басқа фотосуреттер бар ма, Димаш? Оларды көрек, назарларыңызға ұсынайық. Міне кешкі елордамыз қазір қараңғы, бірақ суреттер ашық және жарық. Жарайды, Димаш, үлкен рахмет. Ультратун режимы керемет жұмыс жасайды. Прежде мы бы вряд ли решили сделать снимки в таких условиях, а теперь запросто. И что самое приятное, ночная съемка есть теперь и на селфи-камере. Помним о том, что покупать отдельно стабилизатор для съемки видео про уровня теперь не надо. Надо просто активировать Ultrasteady Video 3.0. И, конечно, фирменное приложение для видеомонтажа Soloop. Надо нажать несколько кнопок, и программа с помощью искусственного интеллекта сделает за вас классный ролик, который будет готов к публикации в интернете. Димаш, сіз осындай жақсы суреттерге жиі түсерсіз деп үміттенеміз. Себебі біздің серіктесіміз болғаныңыз үшін Oppo компаниясының атынан сізге Oppo Reno 4 смартфонын ұсыныңызға алғыс етіңіз. Үлкен рахмет. Үлкен-үлкен рахмет. Өте керемет. Несколько минут назад мы посмотрели разные снимки, которые подготовили в Рандо Хуйгалармен, Достармен, Кизи Сулер, Жанни Шатраману Хуйгаларга Толы. Айтпақшы, Димаш, расында да егер сіздің өміріңіздің ағымы басқа арнада болса, ол қандай болуы мүмкін еді? Өте қызықты сұрақ. Бірақ та енді бәрі Алланың қалауымен, бірақ дегенмен менің өмірімнің ағымы басқа кәсіпте болады деп ойламаппын ешқашанда. Мына музыка саласында оқып, үйреніп, қызмет етіп жүргендігіме 22 жылдан асқан уақыт болды. Сол уақыт арасында мен ешқашанда басқа мамандық бойынша жұмыс істеймін деп ойлап көрмеппін. Және де осы сценарийді оқып, танысып жатқан кезімде мені бір ерекше сезімге бөлеген нәрсе ол Димаштың, яғни менің екі түрлі өмірімді көрсететін тұсы. Әрине, көпшілік менің барлық көрермендерім, олар тек сахнадағы Димаштың кейпін естеріне сақтап қалды. Сонымен қатар, өмірдегі Димаш, ол біраз басқаша болуы мүмкін. Өмірде мен достарыммен қалжыңдасам, өмірде мен әртүрлі болам. Соның өзінде де жақсы мінезбен жүретін кездерім де болады, жаман мінезбен де жүретін кездерім болады. Ең бастысы, бұл ойымды тұжырымдай келе айтқым келетіні, құрметті көрермендер, кім болсаңызда жарқын жақта өмір сүріңіздер. Аман болыңыздар. Үлкен рахмет, Димаш, керемет жауап. Рахмет. Ал енді, құрметті көрермендер, сізге Оппаның Димаш және тағы бір Димаш туралы қызықты хикаяны тамашалауға рұқсат етіңіз. Түф, көрейік. Сәлем. Мен Димаш Құдайбергенмін. Және бұл менің өмірім. Түсірілімдер, жанкүйерлер, саяхаттар. Алайда менің өмірім басқаша түзілді. Өз жанкүйерлерім. Және ұмытылмас саяхаттар болатын еді. Бірақ мен кім болсам да, өзімнің жарқын өмірім үшін Oppo Reno 4 смартфонын қажет етемін. Oppo Reno 4. Кім болсаң да, жарқын өмір сүр. Ал қалай, сіздерге ұнады ма? Онда дәл қазір лүпіл басып пікір қалдырыңыз. Нақтырақ айтқанда, біздің брендтің смартфондарының неліктен ұнататыныңыз жайлы түсініктеме жазыңыз. Себебі біздің сценарийде барлық көрермендерді қызықтыратын тағы бір тармақ бар. Oppo Reno 4 сатылымының және бренд амбассадор Димаш Құдайбергенмен серіктестігіміздің басталуына орай, бүгін біз осы тұсаукесерде Reno 4 смартфонын ұтыс ойынын өткіземіз. Құрметті көрермендер, осы онлайн көрсетінің астында Oppo смартфондары сізге несімен ұнайтын жайлы пікір
пікір қалдыруыңыз қажет. Ал бұл онлайн көрсетуіміз аяқталған соң, бірнеше минуттан кейін біз YouTube пен Instagram-дағы Oppo ресми парақшасында тағы бір трансляцияны бастаймыз. Атауын экраннан көрсеңіз болады. Жеңімпаздарымыз сыйлыққа Oppo Reno 4 алады. Ол осы смартфонның Қазақстандағы алғашқы иегері болады. Бұл қарапайым смартфон болмайды, компанияның бренд амбассадоры Димаш Құдайбергеннің қолтаңбасымен болады. Алайда мұнымен аяқталған жоқ. Сондай-ақ жеңімпазымызға Oppo компаниясы Oppo Watch ақылды сағатын сыйлайды. Сондықтан әлі жазбаған болсаңыз, жақсы пікір қалдыруға асығыңыз. Ал әзірше Димаш сыйлыққа өз қолтаңбасын қояды. Бұл менің Oppo телефонына қойып жатырған ең алғашқы қолтаңба емес. Бірақ дәл осы нұсқадағы телефонға ең алғашқы рет қолтаңбамды қойғалы жатырмын. Мы многое показали и рассказали, и теперь время озвучить еще одно важное сообщение. Старт продаж Oppo Reno 4 Pro и также Oppo Reno 4 Lite состоится 16 ноября. Надо отметить, что серия Reno 4 – это два смартфона. Второй – Lite – это также мощное устройство с великолепным дизайном. Очень много функций для креатива и фото, и видео, в том числе ультрастабилизация и AI Super Color Portrait и еще ряд других. Обязательно присмотритесь и к этой модели. Все крупные сети магазинов электроники в Казахстане станут местом, где вы сможете приобрести одну из этих моделей. Стоимость Oppo Reno 4 Pro 349 990 тенге, а Oppo Reno 4 Lite 179 990 тенге. Керемет онлайн іс-шара болды. Шынды айтсам, мен виртуалды студияда бірінші рет бірдеңе жүргіздім. Бірақ оған қарамастан нәтижесі өте шынайы болды. Қараңызшы, менде енді Димаш Құдайбергенмен тағы бір селфи бар. Бұл селфи басқалармен салыстырғанда сапасы жақсырақ. Түсінген боларсыздар. 16 қарашадан бастап Oppo Reno 4 сериясы еліміздің дүкендерінде. Қоңырау белгісіне басып және Oppo-ның Instagram және YouTube аккаунттарына жазылып, әрдайым ең жақсы смартфондар туралы соңғы жаңалықтардан хабардар болыңыз. Бірнеше минуттан кейін 30 ойынның жеңімпазын анықтайтын эфир.